Қала күніне орай жас қолғанат акциясы ұйымдастырылды. Өңіріміздегі колледж студенттерінен құралған ерікті жастар қамқорлықсыз қалған ардагерлердің үйлерін аралап шаруашылықтарына көмектесті. Қайрат Жанғалиев бүлдіршін кезінде омыртқасын сындырып жүруден қалған. Содан бері бірнеше мәрте ота жасатқан. Қатарынан қалмай білім алыпты. Алайда денсаулығы жиі сыр беріп, отбасын құрмаған. Қазір жалғыз тұрады. Жәйін сұрап келген балаларды көріп, қуанып қалды. Әңгімелесіп, дой бойнады. Қазір жолдың бәрі ашық, оқиым десеңдерді, жұмыс кейім десеңдерді. Тек сендерге айтатын те оқыңдар, бірінші өздерің аман болыңдар, ата-аналарың аман болсын әрдайымды. Мұна ұстаздарыңды айтқан тілдер, тілдерін алыңдар. Ұстаз дейді, бұл үлкен оқың ғой негізінде. Бәрі ұстаздан басталады, білімде бәрі де. Қарттар қасыл қазынамыз дейді ғой. Әр қашанда қарттарымыз біздің қуанышымыз, шаттығымыз болып жүре берсін дегім келеді. Аман болсын, сау болсын, тек дендері сау болып, арамызда ұзақ жүре берсін деген келеді. Ал Атырау аграрлы техникалы колледжінің студенттері азық түрік себетін алып, Елена Дровинаның үйіне барды. 15 жыл жылу электр орталығында еңбек еткен жалғыз басты ана бірнеше жылдан бері төсек тартып қалған. Ол еріктілерді көріп кезінде өзінің де осындай істермен айналысқанын айтты. Жасаған жақсылықтың әрқашан қайтымы болатынын жеткізді. Мы тимуровцами были, ходили, бабушкам воду носили, полы мыли. Біздің кезімізде Тимур және оның командасы деген болатын, үлкендерге барып, қол ұшын созатын біз, шелекпен су тасып, үй шаруашылығына көмектесетін едік. Жас қолғанат акциясы аясында жастар бірнеше қарияның үйін аралады. Бір топ студент күнделікті үй шаруашылығына көмектесіп, ағаштарын жинап шөп жылды. Еріктілер енді осы жандарды әрдайым назарда ұстап, қол ұшын созып, қамқорлық жасайтындықтарын жеткізді. Нұргүл Рамазанова, Өнербек Жаңабай, жаңалықтар қызметі.